Жаман иіс сезіп тұрмын. Прямой эфир бастадым Инстаграмға. Бақа етіліп тұр ма? Бақа, прием. Иә, иә, прием. Пипец. Астына түсеміз ба? Келіп па до конца? Е, блядь, что за дауыс? Қыздың дауысы болған Иә, иә, иә. Достар, осы видеоның спонсоры Apex. Apexта сендер жынды ақша көтересіңдер. Ол негізі шын, мен де бұрында солай жасағам. И ақшаны оңай шығарып аласыңдар, оңай ақша салып, оңай шығарасыңдар, одан қорықпаңдар. Ссылкасы закрепленный комментарияда. Бәріне сәлем, достар, сендермен Жақсылық Бақытжан, и менімен қазір Амир, Расул. Давай, делай, осыған делай. Расул здесь, ол пранкер, короче, Қазақстанда. Көрген шығарсыңдар. И біз, короче, қазір үшеуміз Медеуский катакомбыға келдік. Прямой эфир бастадым Инстаграмға. Қазір мынаның ішіне кіретін боламыз біз. Мынау бункер, короче. Дәу бункер кәдімгідей. Қазір бірінші рет соның ішіне кіретін боламыз. Так что Инстаграмға тіркеліп көріңдер. Кірдік мында. Мынаның іші мынандай екен. Амир тұр әне. Анда проход. Міне Расул, ана вход. Екі маска киіп алған, міне менде екі маска, Амирда да маска. И қазір бөлінеміз, Амир анда, біз анда. Короче, мына бір жерді көрген кезде менен алмады көрсін. Что там, Амир? На готове, а? На готове? Қазір рациямен. Power on. Two, three, two. Жоқ. Еще Бір, екі. А, все, все, все. Мына жақта жындар көп дейсің ғой, короче. Иә, көп. Кеттік. Достар, мен мынандай жерде бірінші рет өмірімде. Сен ше? Бірінші рет ба? Пипец. Мен кіргізе қашамыз да, что-то. Кейін ана адамдар мен ше. Что там? Саңғыра. Аңғыра. Ёбаный рот. Бақа, прием. Иә, иә, прием. Қалай екен, прям мен мында жақта бір пропиток. Брат, мен жақта да пипец туннель. Достар, короче. Мына жақта, короче, айтпақшы, бір қыз бар дейді, короче. Иә, иә, Бір қыз кішкентай. айқайлайды дейді. Иә, Соны тексеруге келдік, короче. иә, соны тексереміз, достар, қазір. Бля, қазір айқайласам істейміз. Бляха, муха. Қашамыз, бір бірімізді итермейміз, хорошо? Паниковать етпеу керек. Так, қазір ар жағына барайық, көрейік, сосын мен өзімнің фильм. Естімедің ба? Ей, Ей, біреу сөйлеген сияқты ғой. Еркек шайтан, біреу сөйлеген. Мен де естідім, бля, кеттік. Кеттік. На, тоғыр. Ой. Пипец жер ғой, ёпта. Бля, біреу секіріп кеткен ғой. Су ғой аққан мына жақтан. Су ағып жатыр. Расул, қалай ощущение? Ә, натуре. Мандраж бар кішкене. Мандраж ба? Пипец. Астына түсеміз ба? Похуй, кеттік. Келдік па до конца? А, Амир, бля. Ух, бля. Амир! Амир! Кел! Бля, еба. Короче, бітпейтін жол ана жақша. Қойшы. Аха. Мына жақта лестница бар. Тоқта, тоқта. Айтпа, айтпа, айтпа. Ар жақта Бері кел. Лестница тұр. Ол жаққа шықпадым. Рацияға сөйлеп жатырмын, бірақ жауап бермейді. Келген жоқ, бро. Қойшы. Келген жоқ. Қойшы. Иә. Еба. Бар алда. Алда бар, алда бар. Ебать. Әне. Еба. Че, как, нормально, да? Түсеміз бірге бәріміз. Басым алып кетті. Демалма, ауызбен демалуға тырыс. Мұрнымен демалып. Иә, иә, мұрнымен. Че там, брат? Ана бар ғой. Е, блядь, что за дауыс? Что за қыздың дауысы болған? Иә, иә, иә. Естідің ба? Ебаный в рот. Бля, анау. Сымқаса пипец болды бізге. Давай, шығып аламыз, по идее. Как бы. Еба. Че там, қарасай? Готовы? Ого. Олар ол сияқты дейін, олар. Иә. Анан қараңдар. Жаңа ана ар жақтан қыздың дауысы шыққан. Натуре ма? Иә. Естіген жоқсың ба? Американ. Барайын дедім ше, рацияға сөйледім ғой мен. Аха. Сенен дауыс шықпай қалды, потом мен бер жаққа қарай келдім ғой, мен ойладым, сен бір жаққа боқалды деп ше. А. Ар жаққа қарай мен уже кетіп қалушы едім просто. А. Рация істемейді. Кеттік. А, ағаш лақтырып жіберсеңші. Түймеші енді. Давай, давай. Ой, О, блин. ой, ой, марал. Үстінде тұр ма? Қашып кетейінші. Бля, Америка сізден бірдеңке а десе секіре саласың ғой, сен білесің ба? Конечно. Сен де жүгіріп кетесің ғой, бәрін айтасың. Явно. Бір Короче, бүйтейік. Барда ақылдаспай. Егер бір нәрсе болатын болса, бәріміз бірге шығуымыз керек ол жаққа. Ага, иә, конечно. Кеттік. Ешкім соңында, ешкім артында. Е, что за дырка? Кеттік. Достар, сендерден лайк. Обязательно сендерден лайк. И инстаграмға тіркелсеңдер, мен ол жақта қазір осы жерде мен прямой эфир жасаймын. Соны инстаграмнан көре аласыңдар сендер. Так что соған тіркеле салыңдар инстаграмға. Қазір кім маған тіркелді инстаграмға, соларға повезло, өйткені олар нетеді, бәрін көріп отырады. А сендер, ютубтағы подписаться етпегендер, сендер түк те білмей отырасыңдар да, өздеріне жақсы болады. Иә, бро. Ух. Естіп тоқта. Видишь? Что за фигня? Ой. А, выход. Қара. Ух, блядь, жақпа, жақпа, жақпа. Бә, мына жақта өткім келмейді. Иә, кеттік мына жаққа. Долбоёб! Блять, сука. Капец. Пранкер. Кеттік. Пипец. Пипец. Қашсақ, пипец болады. Мында біреу бар ма? Дауысқа қарағанда, ана жер какой-то тупиковый жер. Ой, наоборот, тупик емес. Мында қар тұр ғой. Қар, епона, мать. Қар тұр. Алдына жүргім келмейді. Пипец. Ойбай. Отырып жүрміз ғой біз, бля, қоқа. Отыр. Ел жаман болайын деп тұр ғой. Ау. Ел жаман болайын деп тұр. Иә. Айтпа. Е, мында еще рация істемейді. Бір жеріміз ғой деймін. Иә, рация істемейді мында. Что за фигня? Бастан алған жоқ па? Бас айналып кетті, капец. Это что? Бүйтіп қойнай. Ой. Е, наверное, какой-то жаман иіс. Не айтасың? Нақты жаман иіс. Әти жауып салған ғой, явно. Кода нет дейді. Е, мында что-то жаман иіс сезіп тұрмын. Екі мас. Мынау не? Химикат шығаратынға ұқсайды, по идее. Бля, неме жаман болып кетті, что-то иіс вообще. Камераға жүрші, бір От жағушы мамандар мында. Короче, достар, егер осы видео полный көргілеріңіз келсе, Бақытжан мен Амирдің каналы болады. Иә. Инстаграмға да саламын мына жерде. Бля, қазір ана жерден ответка шықса, иә. Еба, осы жақта. Мына қарашы, андай қандай жесткий, қарашы. Знаешь? Қой. Не ғой? Кеттік, ана мен барған жаққа барайық, ол жақта, короче, тоже ұзын жол да. Кеттік. Е, сол жақта тексереміз, кеттік. Е, что за фигня? Что за фигня? Бәрі, бәрін естідіңдер ма? Естідің ба? Бір қыз бір нәрсе деді. Естідің ба? Біреу бар ма? Ол жақта біреу бар ма? Мында біреу бар ма? Көтім ұшып кетті ғой. Айтпа, бля, кеттік нахуй. Кеттік нафиг, нахуй. Ой, блядь! Кеттік. Уф, бля. Ух. Е, что за дауыс, Расул? Тоқта, тоқта, тоқта. Че? Ана, короче, мен мініп аттым ғой сені. Ана темір тез қозғала бастады. Байқадыңдар ма? Байқадым негізі. Мына жақта күте тұрамыз ана. Нафиг, кеттік. Нафиг. Ух. Достар, демалу қиын болып бара жатыр міне. Тоже ма? Тоже, тоже. Демалу қиын болып бара жатыр. Басы айналып жатыр. Міне, бәрі тоқтап. Қараңдар, короче, мында проход. Айбай, батпағын ай. Ана я қорқынышты. Мына жақта хотя бы түзу тұруға болады екен, ә? Басым айналып кетті, капец айналып жатыр. Анда проход. Проход. Ана қашып баратып, мынаған шалынып өліп жүрмеңдер. Мынада шеттен мындай тұр. Достар, сендер байқап тұрған шығарсыңдар. Демалу қиын болып бара жатыр мында. Өте қиын. Главное, маска алып. О, блядь! Сука! Ебать! Қаш, қаш, блядь! Қаш! Блядь! Қаш, блядь! Қаш, қаш, блядь! Амир! Ата бір жүгіріп келе жатыр. Брат. Телефоным істемей жатыр, блядь. Сет жоқ, телефон істемей жатыр. Естіп тұрсың ба? Блядь, шактар нахуй, ей, кім бар нахуй? Аузубиллахи. Ей, брат, сені. Ой, блядь. Ой, е, бля, мынаның айтамын, біреу қозғалыпты, сука. Артта жігіт жағы, мен артынан, блядь. Ну-ка, что там? Что там, что там? Заблокирован. Бляха, муха. Сука. Бля, ана жақта біреу келе жатыр, брат. Аллаға дейін біреу жүгіріп. Біреу бар. Қолдарына не бар, алшы. Сука. Так, так, так. Так, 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 так. Ух, бля. Бля, біз капец тупикта тұрмыз. Е. Е, без приколов айтам, біреу у деді ана жақта. Без приколов, брат. Шын айтам, жігітше айтам. Без приколов айтам, без приколов. Е, сақтама, брат, бля, бізде пышақ бар, холодное оружие. Пиздец. Е, фонарь жанып тұрмайды да? Бері, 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 бақа. Алдыңнан шықса пиздец болады. Бәріміз арамыз, кетіп барамыз, а? Кеттік. Кеттік, пиздец. Отырамыз деп отыра береміз. Телефон кетіп жатыр камерадан. Сука. Блять, ана жақта біреу жүр. Біреу жүр ана жақта. Бля, біреу жүр ана жақта. Так, инстаграмға видео сендерге, достар. Так, қазір, қазір, қазір. Біреу келсе қазір. Түсіріп жатыр ғой мынау телефонға. Так, инстаграмға. Болып жатыр ма телефон? Фокус алмайды, бляха муха. Фокус алмай жатыр мындай. Я, блядь. Тоже сондай ма? Фокус істемейді мында. Так, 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 фокус, фокус. Фокус істемейді менде. Камера істемей қалды, братцы. Сен де істеп тұр ма, Амир? Сен де. Е, пипец, менде камера істемей қалды. Достар, короче, біз қазір Медеуский бункерға келдік. И қазір ар жақта біреулер жүрген сияқты, қыздардың дауысын естідік біз, иә? Кішкентай қыздың. Мама деді ма, бірдеңке деді ар жақтан. И біз бункердің білмеймін қай жерінде, біз жүгіріп әйтеуір бір жаққа тығылып қалдық. Тупиктамыз біз қазір. Рацияда бүткіл волнада ешкім жоқ, істемейді, тартпайды. Даже екеуміз бір волнада тұрмыз, екеуміз мынандай жерде тұрғанның өзіне рация Мына жақта істемей. Сеть жоқ, брат, менде қара камера. Бляха муха. Кассетін білесің. Короче, кассет алып, біреу алға шықсыншы. Мен шығайын ба? Еш, кассет ұста. Маған атылса, бір істеймін бір нәрсеге ба. Кассетінде. Главное, бля, пакет. Блин, мына жақта Тоқтама, бізде холодное оружие бар. Өлтіреміз қазір. Өлтіреміз қазір. Қандай, қандай жер? Пипец, қайда? Мен түк көріп тұрған жоқпын фонарикті. Аяққа. Е, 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 анау что за фигня? Қара, қара, қара. Қара, жақшы ана жаққа бәрінен фонарик. Жағыңдар, жағыңдар, жағыңдар. Ей, ебать, анау бір. Я көріп тұрсың ба? Көріп. Ой, бля! А, сука! Бля! Сука, бля! Мен отыр жыбырлап жатырмын. Бля, чш, чш, чш. Так, қорыққанға ұқсас көрінеді. Қорыққанға ұқсас көрінеді. Е, біреудің басы тұр әлі полдың астында, бля, полдан біреу қарап тұрған сияқты. Амир, мынаны ұрсып. Брат, менде камера істемей тұр телефонда. Анда, анда, бля, проходта, проходтың астынан біреу бүйтіп қарап тұрады ғой, бүйтіп басын жауып. Сөйтіп көрдім мен, бля, еще қап қара нәрсе. Андай көрдім, жыбырлап жатқан сияқты бір нәрсе. Иә, сол ғой, сол. Дәу ма? Иә, иә. Я обосрался, Амир, кеттік нафиг мындан. Нафиг кеттік Бля, мындан. бірдеңке болса, негізі андай прямой эфир қосу керек ше. Мында прямой эфир Істемейді, қосаң, сеть жоқ, сеть жоқ. Заебал. Е, басын ауырмасын, брат. Талма ана жақта, е. Мына жақтың углекислый газ бар ана жақта. Жүре мындан. Кеттік, шығамыз. Бля, кім көрді жаңағы нәрсені? Бірдеңке көрсек. Бәріміз бірге, хорошо? Иә. Қашамыз да, бірге қашамыз. Көрші, көрші ана нәрсені. Бля, анандай пол жақта біреу қарап тұрған сияқты болды жаңа. Мен көрген жоқ. О, бля. Көрші, ана полға қарашы, полға. Жақшы полға. Аузбилля, аузбилля, аузбилля. Бисмиллах, бисмиллах, бисмиллах. Бля, тұр ғой, Жақ заебал. пол. Бля, жақсы, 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 сука, анау что за хуйня? Паниковать етпе. Тоқта, тоқта. Алыстат, алыстат камера. Братан. Бля. Уф, бля, тұрды жаңа ана жақта, бля. Бляха, муха. Бля, дауыс естілмей жатыр, сука. Сеть істемей жатыр ма? Сеть істемей жатыр. Кеттік ананы. Кет, кет, кеттік ана. Шығайық. Пофиг, кеттік. Қарашы, фонарик жақпасаң, ар жақта біреу тұрады. Жақсаң, тұрмайды. Қара, иә, иә, қара, қара, қара. Бля, біреу тұр нахуй. Еп, ёб твою мать! Камера Бля, істемей қазір камерада. Менде түсті. Бля, үйге барған пиздец болады қазір, қара. Ө, Бля, бля, қазір. Камера өшіп қой, фонарик өшіп қалды менде, бля. Е, жеке фонарик өшіп қалады натуре. Бол, кет. Бля, кеттік нафиг. Кеттік нафиг міне. Фонарик өшті, бля. Бисмиллах, бисмиллах. Баса, алға шай, Аяқтан, аяқтан, аяқтан. Бля, жаңа мындан біреу қарап тұрды, брат. Астыдан жерден. Темірді біреу ұрып отыр. Кеттік, шығамыз нафиг надо. Ебать. Алыңдаршы, заебал. Абайла, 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 абайла. Алдыға шығып кетейін, менде кассет. Давай, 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 давай. Батпақ, бля. Жоғал, жоғал, жоғал. Ай, ай. А, Абайла, абайла, мен бар, абайла, абайла, абайла. Бля, что за дауыс, нахуй? Ай, блядь! Что за дауыс? А, бля! А!